Қазақстанның сот төрелігінде кейбір санаттағы істерді қарау 1,5 жылдан 8 айға дейін қысқарды. Бұл туралы Алматыда өткен кәсіпкерлік қызмет шарттарын жақсарту үшін азаматтық процестік заңнаманы жетілдіру атты жиында жоғарғы соттың мамандандырылған сот алқасының төрайымы Айгүл Қыдырбаева хабарлады. Сондай-ақ азаматтық істердің 82%-дан астамы бір ғана сот отырысында шешімін тапқан, ал 59%-ы жеңілдетілген іс жүргізу тәртібінде, яғни миллионға жуық қатысушыны шақырмай-ақ қаралуда. Конференция барысында кәсіпкерлерге ақпан айында азаматтық процестік кодекске енгізілген түзетулер түсіндірілді. Мысалы, бұрынғы кодексте жауапкерге және үшінші тұлғаларға талап қою арызының көшірмелерін жіберу талапкердің өзіне жүктелген. Ал түзетулерден кейін бұл міндет сотқа жүктелді. Сонымен қатар талап арызға пікір беру мерзімі де қысқартылды. Бұл жаңалықтар азаматтық сот ісіне қатысатын жеке тұлғалар мен кәсіпкерлер үшін процесті түсінікті етеді, дейді заңгерлер. Айта кететін мәселе, бұрын сотқа басты жаңағы сот талқылауын тағайындау тәртібі нақты белгіленбеген болса, қазіргі жағдайда бұл тәртіп нақты белгіленіп отыр. Яғни дайындық тәртібі аяқталғаннан кейін басты сот талқылауы 10 жұмыс күн ішінде тиісті түрде қаралуға жатады.